Не қылып тұрсыз балаға? Мен қазір шулап келе жатырмын. Не қылып тұрсыз балаға? Неменеге? Не қылып сатып тұрсыз мынаны? Қайсыған? Мына балаға. Сатып тұрған жоқпын. Сатып тұрсыз ғой. Мен қазір бағанадан бері ана жерден видеоға түсіріп тұрмын. Вы же свидетель, да? Жоқ, мен Сатып тұрсыз ғой. Неғып сатып тұрмын? Сатып тұрған жоқпын. Енді не істеп тұрсыз? Не қылып көрсетіп тұрсыз сол мынау 15-тегі балаға? Не қылып көрсетіп тұрсыз енді? Қаншадасың? 15. Менің балам бірінші рет емес, уже қанша рет салып мына жерден келіп тұр. Не қылып сатып тұрсыз? Кешіріңіз. Мен кешіре алмаймын. Мен қазір шу болып Он шығып жеті деді ғой. А, тәте, 21 жасқа дейін. Мен өзім юрист, мен кешірмеймін. Мен уже бірінші рет емес, мен қазір бүткіл ата анадан ұрыс естіп келе жатырмын. Жарайды емес, тәте. Неге сатасыз? Мен қазір видеоға шығарамын. Мен неге сатасыз? Кешірмеймін, тәте. Это не первый раз. 9000 теңгемді менің деген осыған жіберткем. Керек емес. 60 МРП ақша төлейтін. Не, я юрист, маған ақша керек емес, тәте. Жазыр қысым түрге. Жоқ, тәте, бұл дұрыс емес, тәте. Мен сияқты, мен балам сияқты, мен сияқты қанша ата ана бар, тәте? Тәте, мен сияқты қанша ата ана бар? Бұлардың денсаулығы күйіп тұр. А мен неге кешіремін, тәте? Алма. Қайда ақшаң? Өзінде. А неге сатасыз, тәте? Жоқ, сатпаймын, тәте. Штраф төлейсің. Мен қазір заявление жазамын.